Қазақстан мен Грузия арасындағы сауда көлемі 30%-ке артып, 190 миллион долларды құрады. Бұл өзара тауар айналымының тек биылдың алғашқы 6 айында ғана жеткен көрсеткіш. Мұндай деректер қос ел үкіметтерінің басшылары Әлихан Смайылов пен Иракли Гарибашвилидің Алматы қаласында өткен кездесуінде келтірілді. Тараптар сауда, көлік, логистика салаларындағы ынтымақтастық әлеуетін талқылады. Әлихан Смайылов Грузия Қазақстанның оңтүстік Кавказдағы маңызды әрі сенімді серіктес екенін атап өтті. Екі жақты қарым-қатынаста транзиттік көлік бағытындағы әріптестікке басымдық берілген. Мәселен, бүгінде екі ел арасында Транскаспий халықаралық көлік бағытын дамыту аясындағы әріптестік қарқын алған. Былтыр 6 айдың қорытындысына сәйкес орта дәліз бойынша жүктерді тасымалдау көлемі 77%-ке өсіп 1,3 миллион тоннаны құрады. Қазақстан премьер-министрі еліміз барлық салаларда әріптестіктің серпінді дамуын қамтамасыз етуге ниетті екенін жеткізді. Өз тарапынан Иракли Гарибашвили Грузияның екі жақты ынтымақтастықтың барлық спектр бойынша Қазақстанмен тиімді өзара іс-қимылды нығайтуға дайын екенін растады.